дейсіздер? Сіздерден қандай сурет шықты? Сүт өнімдері. Жақсы, олай болса, сіздердің топтарыңыздың атауы сүт өнімдері. Бағалау жүйесі білім тұрғындарыңызға бонустарды жинау арқылы жүргізілетін болады. Әрқайсысына жеке-жеке қоржын таратып беремін. Алдымен өткенге шолу мақсатында үй тапсырмасын пысықтау үшін ұяшықтағы сұрақтарға жауап берейік. Қанекін бастайды. Үстіңгі 10. Аурудың пайда болу себептерін атаңыз. Аурудың пайда болуының 4 түрлі себебі бар. Әуелі тұқым қуалаушылық, екінші тамақ ішуі, үшінші дене қозғалысы, төртінші жұмыс істеуіне байланысты болып келеді. Өте жақсы, тамаша, рахмет. Келесі. Үстіңгі 20. Фразеологизм дегеніміз не? Фразеологизм дегеніміз бірнеше сөзден құралып, бір ұғымда қолданылатын тұрақты тіркес. Жақсы. Жаңа сабақты бастамас бұрын бейнероликке назар аударайық. Денсаулыққа пайдалы 12 тағам. Ең ақылеттісі, адамзат баласы дүниеге келген кезде әуелі ана сүтін қорек етеді. Осы бейнероликті көру арқылы қандай мәлімет білдіңдер? Кім айта алады? Алдыңыз айтады. Бұл бейнероликті біз адам ағзасына пайдалы 12 тағамдардың ішінде қандай дәрумендер бар екенін көрдік. Жақсы, өте жақсы, тамаша. Тағы да кім айта алады? Кімдер айта ғой? Балық пен тағы да басқа көкөністер мен жемістерде амин қышқылы мен глюкоза бар екенін көрдік. Өздеріңіз көріп түсінгендей, біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы денсаулыққа пайдалы тағамдар. Бүгінгі сабағымызда біз бірнеше оқыту мақсаттарына сай тапсырмаларды орындайтын боламыз. Олай болса, дәптерімізді ашып, бүгінгі күн мен тақырыпты жазып қояйық. Сабақтың басында әр топқа атаулар берілген болатын. Қазір сіздер сол топтың атауына сәйкес өзіндік ой пікірлеріңізді білдірсеңіздер. Ал ойланайық, жүкпен бірлесе отырып ақылдасайық, содан кейін топтың атауына сәйкес қорғап шығасыздар топтарыңыз. Сіздер бастаңыздар. Біздің топтың атауы сүт сауын малдан алынады, яғни жылқыдан биеден, түйеде емгеннен, сиырда сауын, сиыр, қой ешкіде, ешкі сауыттыдан алынады. Сонымен қатар қымыз, шұбат, айран, сүт деген өнімдерді бір сөзбен актив айтсақ болады. Сүт және одан жасалатын тағамдардың сапасы да, құнары да, нәрі де өте жоғары болады. Сондықтан қазақ халқы оны басқамен айырбастамайды. Жақсы, рахмет, Қазақтың аузы аққа тиді, өзында жарыған немесе өзында жарымаған деген сөздер арқылы адам өмірі мен денсаулығы үшін сүттің орны зор екенін түсіндіреді. Ел ішінде ақты төкпе, ақты таптама деген қиғау сөздер бар. Жақсы, рахмет. Келесі топ, сөз кезегі сіздерде. Біздің топтың атауы ет өнімдері. Ет қазақ халқының аса қадірлі, ең басты тағамы болып саналады. Қазақ халқы келген қонаққа ет асып, дәм тұз таттыратын. Жылқының еті төсек салып жатқанша, сиырдың еті таң сарғайып батқанша, қойдың еті келесі күн батқанша деп, қазақ халқы жылқының еті сіңімді, тез қорытылатын, салмақ түсірмейтін деп қадірлеген. Осыған орай қазіргі таңда көп отбасы соғымға тек жылқы малын союды әдетке айналдырды. Жақсы, тағы да кім айтады? Айтамын. Қазақтар ет етке, сорпа бетке, ет дегенде бет бар ма деп, етті өздерінің етті сүйсініп жетім халық болған. Етті ас ретінде ғана емес, шипа ретінде де қолданған. Себебі еттің құрамында дәрумендер бар. Жақсы, рахмет. Сөз кезегі сіздерде. Біздің топтың атауы жеміс-жидектер. Жеміс-жидектерді пайдаланған адамдардың денсаулығы мықты күш-қуатты болады, және ол есте сақтау қабілетін жақсартады. Жеміс-жидектер тек қана адамдарға ғана емес, басқа да тірі организмдерге өте қажет. Бейнероликтен көргендей, жеміс-жидектерде дәрумендер, оның ішінде С, А, В дәрумендері өте көп екенін байқадық. Жақсы, тағы да бар ма? Адам жеміс-жидектің орны бөлек.
жеміс-жидектің құнарлы әрі сапалы болғаны дұрыс. Себебі құнарсыз өскен, сапасыз өскен өнім адам өміріне зиян алып келуі мүмкін. Аз тұрған жерде ауру тумайды деген қағида қазақ халқында қалыптасқан. Бұл қағидадан біз адам өміріне жеміс-жидектің зор орны мен маңызын байқаймыз. Өте жақсы, тамаша. Қоса, топ атауларын қорғағанда, өздеріңіз тыңдап отырғандай, тұрақты тіркестерді, мақал мәтелдерді ерекше қолданып шықтыңыздар. Енді келесі тапсырманы орындау үшін. Қазақ халқы дені сау ұрпақ ұлт болашақты деп бекер айтпаған. Деніміздің саулығы үшін бала күнімізде денсаулығымызды күтуді, жақсартуды, шынықтыруды үйреніп, денсаулыққа пайдалы тағамдар жегеніміз дұрыс. Ұлы данышпан Абай атамыз 7-ші қара сөзінде адам ата-анадан туғанда екі түрлі мінезбен туады. Біреуі ішсем, жесем, ұйықтасам деген тән құмарлығы, екіншісі көрсем, білсем, үйренсем екен деген жан құмарлығы деп екі мінезді бірінен бірге ажыратуға болмайды деп айтқан. Ішу, жеу, ұйықтау бұлар адамға күш-қуат берсе, ал жан құмарлығына керекті нәрсені біз ғылым білімнен арқылы келетін ақыл мен санадан алады екенбіз. Ал ақыл мен сананы алу үшін біз не істеуіміз керек? Айта қойыңыз. Қазақтың ақын жазушыларының шығармаларын көп оқуымыз керек. Жақсы, өте дұрыс айтады. Ендеше биылғы жылда қандай атаулы мерекелерді білеміз? Қандай ақын жазушылардың тойлары? Айта ғой. Қазақтың үш биінің бірі Төле бидің туғанына 300 жыл. Жақсы. Динас айта ғой. Мұзафар Әлімбаевтың туғанына 100 жыл. Жақсы, рахмет. Мұзафар Әлімбаев туралы не білеміз? Сұлтан айта ғой. Мұзафар Әлімбаев балбұла жазушысы және Балдырған журналының редакторы. Жақсы, өте жақсы, рахмет. Олай болса, біз бүгінгі сабағымызда осы Мұзафар Әлімбаевтың денсаулыққа қатысты айтқан нақыл сөздеріне талдау жасайтын боламыз. Әр топқа тапсырмалар таратып береміз. Ашық қабақтың асы дәмді. Қазақ халқы өте қонақжай. Қонақжайлық қазақ халқының салт дәстүрінің бірі. Ежелден қазақ халқы қонақ десе, ішкен асын жерге қоятын халық. Сондықтан қазақта мынадай мақалдар бар. Қонақты қусаң қойып ырыс қашады. Және қонақ алдымен қабағына қарайды, содан кейін қабағына қарайды. Бізге берілген тапсырма Мұзафар Әлімбаевтың емі жоқ дәрігердің емі жоқ нақыл сөзіне ой толғап жазу және дәрігердің сөзін сөз құрамына лексика грамматикалық мағынасына талдау жасау. Дәрігердің бұл сөз үш құрамнан тұр. Дәрі, ердің. Туғасына қарай туынды сөз. Дәрі, негізгі түбір. Неге? Себебі сөздің ары қарай бөлшектенген негізгі бөлігі. Дәрігер, туынды түбір. Неге? Себебі синтетикалық немесе морфологиялық тәсілмен негізгі түбірге ге жұрнағы жалғану арқылы жасалған. Қонысына қарай дара. Неге? Себебі тұрған сөзде екі лексикалық, үш грамматикалық мағына бар. Бірінші лексикалық мағына дәрі, емдеу мақсатында қолданылады. Екінші лексикалық мағына дәрігер кәсіп иесіне берілген атау. Бірінші грамматикалық мағынасы дәрі зат есім. Екінші грамматикалық мағынасы ер зат есім мен зат есім тудырушы бар. Үшінші грамматикалық мағынасы дәрігерлік септігінің жалғануы арқылы жасалған тиелік мағына. Дәрігердің кімін деген сұраққа жауап берді. Ендеше бұл қандай сөз табы? Бұл зат есім. Зат есім дегеніміз заттың атын білдіреді. Кім, не, кімдер, нелер деген сұрақтарға жауап береді. Мағынасына қарай жалпы. Неге? Себебі біркелкі ұғым, жанды. Неге? Себебі тіршілік иесі. Деректі неге? Себебі біз оны көзбен көріп, қолмен ұстай аламыз. Нақты. Неге? Нақты болған зат деректі. Өте жақсы, рахмет. Ой толғап отырсың. Емі жоқ дәрігердің емі жоқ. Дәрігер оңай мамандықтардың бірі емес. Егер адам дәрігер болғысы келсе, онда ол әрқашанда қол жалғауға дайын болу керек. Дәрігерді біз ел ішінде әдетте ақ халатты абзал жандар дейміз. Себебі олар науқастарды емдеп, олардың өмірлері не болса да сақтап қалуға тырысады. Олар жақсы дәрігер ауруды жазады, жаман дәрігер ауру қосады деп бекер айтпаған ата-бабамыз.
Тапсырманың шартына сәйкес, мен өз ой толғауымда жақсы дәрігер ауруды жазады, жаман дәрігер ауруға ауру қосады деген мақал-мәтелді тақырыппен ұштастырып жазуды жөн көрдім. Сонымен қатар, қол жалғау, ақыл ой тарасына салу, жүрегінің түгі бар адам деген тұрақты тіркестерді қолдандым. Өте жақсы, рахмет. Жаңа аяулым өзінің ой толғауында дәрігер маманы туралы өте құнды ақпараттар айтты. Олай болса, біздің сыныпта болашақта дәрігер маманы болғысы келетін оқушылар бар ма? Қайта қояйын. Мен дәрігер болғым келеді, себебі өз елімнің адамдардың денсаулығын сақтап қалғым келеді. Жақсы, өте жақсы, рахмет. Өзіне дәрігер болу керек, себебі Қазақстанның медицинасын дамыту керек. Дәрігер маманының бойында қандай қасиеттер болу керек? Кім айтады? Қайта қойды, Ислам. Тазалық, өзектілік, еңбек қорлық. Дұрыс айтады, жақсы да. Қазіргі заман 21 ғасырда жалпы ақпараттық технология заманы деп айтамыз. Ендеше алдарыңыздағы ноутбукты ашып, ғаламтор желісінен пайдалана отырып, жасанды интеллект арқылы нұсқаулық жасаңыздар. Әр топ бір дәрігер маманын таңдап алсын. Сіздер орындап болсаңыздар, әр топ нұсқаулықтарын көрсетсін. Біздің топ невролог маманын таңдады. Невролог дәрігері жүйке жүйесінің патологияларын диагноздап, оны емдейді. Тағамдарды айдың ортасынан кейін қабылдаған дұрыс. Төртінші, кез келген дәріменің негізгі дәрімені соны міндетті түрде ішу керек. Келесі топ өздеріңізді көрсетіңіздер. Бізде стоматолог деген маман, ол адам ауыз қуысын дейді. Жақсы. 6 ай сайын тіс дәрігерінің кеңсесіне бару қажет. Нұсқаулығымызда тұзды, сапалы, пайдалы деген өтініш қалдырады. Жақсы. Енді сабағымызды пысықтау мақсатында сұрақтарға жауап берейік. Балық майында қандай витамин бар? Пайдасын айтыңыз. Жайы жауап бере ғой. Балық майында D витамині бар. D витамині адамның қан айналымына және де мидың жұмыс істеуіне көмектеседі. Өте жақсы, рахмет. Келесі сұраққа кім жауап береді? Бал еті қандай дәруменге бай? Айта қоясың. Бал еті B12 витаминмен артылуға бай. Өте жақсы, рахмет. Келесі сұрақ, нұсқаулық не үшін керек? Әлем айта ғой. Нұсқаулық көбінесе дәрігерлер адамдарға қандай да бір кеңес беру үшін қажет. Өте жақсы, рахмет. Сөз сонымен бүгінгі сабағымызда бірнеше тапсырмаларды сатылай түрде орындау арқылы сабақтың мақсатына жеттік деген ойдамын. Қазір әрқайсыңызға таратылып берілетін бессаусаққа сабақ бойынша кері байланыс берулеріңіз сұралады. Бүгінгі сабақта ең құнды мәселе қандай болды сен үшін? Бүгінгі сабақта ең құнды мәселе пайдалы жағында және оның пайдасы туралы ақпарат білдім. Жақсы, рахмет. Келесі кім? Қалайша сезіндім. Менің бүгінгі көңіл-күйім өте жақсы, себебі сабақ қызықты өтті. Мен көмектестім, күнге риза болдым. Мен бүгінгі топта белсенді жұмыс жасадым. Тобымдағы Аянаға көмектестім, мұғалімге риза болдым. Жақсы, рахмет. Ендеше, бүгінгі сабақ бойынша әркім өз қоржындағы бонустарды санап, неше балл алғандарын айтып кетсе. Аяулым айта ғой. Менде бүгінгі сабақта 9 балл болды. Өте жақсы, келесі айта ғой. Менде бүгін 8 балл болды. Өте тапсырма. Мақал-мәтелдерді қатыстырып, ас адамның арқауы тақырыбында таныстырылым жасайсыздар. Бүгінгі сабақ бойынша сіздерге болашаққа жолдама беретіндерім келіп отыр. Барлықтарыңызға таратып берсем. Құрметті Байсұлтан, бүгінгі сабақ бойынша алған біліміңді алдағы уақытта да кәдеге жаратып, сапалы білім алу жолында талмай еңбектенуіңе, денсаулығыңның мықты болуына тілектеспін. Болашағың жарқын болсын.